Сөз шынына тоқтайды, пышақ қынына тоқтайды. Дау бітімі төрешіден болмайды, айтушыдан болады. Хан ақсұңқар болса, тұғыры би болар. Уәзіріне сырын алдырған хан қақпанға түскен аң. Ханда 40 кісінің ақылы бар, биде 40 кісінің ары, білімі бар. Хан борышы жорықты ту көтеру, сарбаз борышы ханға еріп жан беру. Таста тамыр жоқ, ханда бауыр жоқ. Хан өздігінен өлім жазасын қолданбасын, өлім жазасын халық өзі шешетін болсын. Аспан ашық болса, күн шуақты болады. Хан әділ болса, халқы ынтымақты болады. Бейбіт күнде малым жанымның садағасы, жаным арымның садағасы. Жаугершілікте жаным ерлігімнің садағасы, ерлігім елдігімнің садағасы. Тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ. Турашыл би елін оздырады, тумашыл би елін тоздырады. Тек Құдайдың сүйген құлдары ғана би бола алады. Дау мұраты біту, сауда мұраты ұту. Қыз мұраты кету, жол мұраты жету. Аянбаған жаудалар, абайлаған даудалар. Бас-басыңа би болсаң, манар тауға симайсың. Бір данаға жол берсең, жанған отқа күймейсің. Биік тауға жарасар, ығынан тиген панасы. Терең сайға жарасар, тобылғылы саласы. Ер жігітке жарасар, қолына алған найзасы. Би жігітке жарасар, халқына тиген пайдасы. Бәйбішеге жарасар, еміздіктелген сабасы. Келіншекке жарасар, емізулі баласы. Қыз 15-ке келгенде, шашынан көп шаласы. Бұл жалғанда бір жаман, ағайынның аласы. Ерін беген емер, қажымаған жеңер. Әділдікті кім жақтаса, бүлінгенді теңер. Би жаманы дауға алдырады, жігіт жаманы жауға алдырады. Шешеннің сөзі дәмді келер, ақыл берер, мәнді келер. Билік айту оңай, біліп айту қиын. Билікте тіл жүйрік емес, шын жүйрік. Ердің құнын 2 ауыз сөзбен бітіру. Атаның баласы болма, адамның баласы бол. Ұятын жоғалтқан адам, өлген адам. Туғанына бұрғаны, биді Құдай ұрғаны. Таста тамыр жоқ, биде бауыр жоқ. Атаңның құлы айтса да, әділдікке бас ий. Өзінің мінін білген адам 2 кісіге төрелік айта алады. Әдет әдет емес, жөн әдет. Әділсіз болса би оңбас, әйелсіз болса үй оңбас. Ақылы азды, қалтасы қалың билейді. Адалдық
аласапыран кезінде танылады. Ұры біреудің малын жейді, ал өзінің арын жейді. Би төрттің құлы, адал еңбек, таза ниет, терең ой, әділдік. Елге бай құт емес, би құт. Бидің айтқанын құл да айтады, есті болса ұл да айтады. Атан түйеге боздаған жараспайды, ескі дауды қозғаған қыр аспайды. Батыр дегенді екі қатынның бірі табады, би дегенді ілеуде біреуі табады. Би халық шежіресі, данасы әрі заңгері. Бидің шешімі бірлікке шақырады. Адасқанның айыбы жоқ, қайтып үйірін тапқан соң. Жастың тақымы мықты, қарттың ақылы мықты. Ақыл сөз құдіреті, заңдылық. Ақыл көркі тіл, тілдің көркі сөз. Сөз тапқанға қолқа жоқ. Адамның сөзі ақылының таразысы. Қап салмағы дәнінде, сөз салмағы мәнінде. Сөз жүйесін тапса, мал иесін табады. Жөн сөзге тоқтамаған арсыз. Аталы сөзге арсыз жауап қайтарады. Байлауы жоқ шешеннен үндемеген естартық. Бәйгі алмаған жүйріктен белі жуан бестартық. Арық айтып семіз шық. Сөйлегенше сөзіңе өзің қожа, сөйлеген соң өзіңе сөзің қожа. Шебердің қолы ортақ, шешеннің тілі ортақ. Жақсы байқап сөйлейді, жаман шайқап сөйлейді. Сөз сүйектен өтеді, таяқ еттен өтеді. Ала сөйлеп ұлыққа жаққанша, адал сөйлеп жұртқа жақ. Шешендік күші шындық. Аз сөйлесең де, саз сөйле. Бас кеспек болса да, тіл кеспек жоқ. Жаңылмайтын жақ болмайды, сүрінбейтін тұяқ болмайды. Өнер алды қызыл тіл. Жүзден біреу шешен, мыңнан біреу көсем. Қызыл тіл жанның мияты, абырой елдің қуаты. Бал тамған тілден у да тамады. Сүйрен деген қызыл тіл сүйгенінен айырар, я жау бетін кері қайырар. Адам көңілінен азады, тілінен жазалы. Тіл көңілдің кілті. Қаһарлы сөз қамал бұзар. Көп ішінде сөйлеген көсемдіктің белгісі, көпке сөзі ұнаған шешендіктің белгісі. Ел қадірін ел баққан ерлер білер деген сөз, зер қадірін зер соққан зергер білер деген сөз. Өмірде құны ескірмес, бағалы құнды асыл сөз. Жаман сөз жанға кірген тікен,
Жақсы сөз жұбатады, жаман сөз жылатады. Адамның өзі жетпеген жерге сөзі жетеді. Ақынның тілі қылыштан өткір, қылдан нәзік. Сылбыр сөзін сүйретіп айтады, содыр сөзін күйретіп айтады, сыпайы сөзін ширатып айтады.